Бүгінгі Мұрат ағамыздың әулетінде болып жатқан Ақсұлу қызымыздың ұзату тойына тағы да қош келдіңіздер! Арғымақ ансамблінің сүйемелдеуімен құдаларымызды ортаға қарсы алайық! Leading you down that bright road that seems Ақсұлу дүниеге әкелгеніңіз үшін рахмет сізге, мама. Әділ, маған достарыңнан, коллегаларыңнан бір төрт жігіт керек. Төрт жігіт по именам ортаға шақырайық. Кім бар? Денесі ірі, здоровый, спорттан қатысы бар, иә. Мұрат аға, өзіңіздің достарыңыз, коллегаларыңыз, нағашыларыңыз, бауырларыңыздан төрт жігіт керек. Мінекей, осындай төрт жігіт керек. Денесі ірі, белі ауырмайтын, протрузиясы жоқ. Топтың аты, топтың аты? Айғырлар. Айғырлар. Жақсы, айғырлар. Мына жақ кім? Қошқарлар ма? Бұқалар. Давайте. Айғырлар против бұқалар. Так, танысып қояйық. Есіміңіз? Азамат. Азамат. Данияр. Данияр, Данияр. Мына бір бұрышы сенде. Азеке, мына жаққа келіңіз. Осыны киеміз. Қазір бір, екі, үш деген кезде тартысатын боламыз. Қайын атасы ма екен, жоқ әлде күйеу баласының командасы ұта ма екен? Арқаға киеміз. Арқаға киеміз. Ой, аға, сіз қалай киіп жатсыз? Аха, ой, рюкзак секілді, сумка секілді киеміз. Объясняю правила. Никита, қараңыздар. Бір аяқ бүгіліп тұрады, бір аяқ бүгіліп тұрады, одна нога согнута. Ровно түзу тартамыз. Бұрылуға болмайды. Ровно тіке тартамыз. Кім бұрылады, равновесие кетіп қалады. Так, да, бір, екі, үш деген кезде бастаймыз. Дайындаламыз. Бір. Кім жеңеді деп ойлайсыздар? Азамат дегендер бар ма? Азаматтың поддержкасына қарама қарсы тұрайыншы. Бір, екі, үш, кет, давай! А, Даник! Стоп! Тут, конечно, без шансов. Без шансов. О, Азамат аға, не деген мықты аяқ мынау. Жақсы, келесі екінші жұпты ортаға шақырамыз. Екінші жұп. Келіңіздер. Екінші жұп. О! Амандасамыз. Амандасамыз. Танысып қояйық. Есіміңіз? Самат. Самат. Мұрат аға кім боламыз? Құрдас. Құрдас. 78 бе? Иә. 78. Жақсы, Сәке. Есімің? Аян. Аян. Ал, Сәке, бір бұрышын ұстаңыз. Аян, дайынсың ба? Дайын. Бір ұпай топқа әкелеміз ба? Алып келеміз. Ал, давай көрейік. Өзі уверен айтып тұр. Самат ағам да оңай жаңылатын жаңғақ емес. Көрейік, қайсы мықты. Екеуінің бойлары бірдей, салмақтары да почти бірдей. Кім мықты? Дайындаламыз. Бір. Тартып тұра, арқан тартып тұрамыз. Тартып тұрамыз. Бір. Ал, давай. Самат аға, бір, екі, үш дегенде бастаймыз. Бір. Екі. Үш, кет, давай! Бір. Стоп! Вау, вот это тартыс. Мәссаған. Екеуі де қызарды. Үшінші жұп. Танысып қояйық. Никита, как тебя зовут? Никита. Даже фитнеске де барған жоқсыз ба? Шахмат, шашки? Футбол. Футбол. Ну, футбол да спорттың түрі ғой. Никита, вид спорта? Дома сидеть. Дома сидеть. Ол да спорттың үлкен бір түрі, если что. Аха. Ал, қанеки, Никита. Так, Қалаубай аға, орнымызбен ауысайықшы, сіз мына жаққа барыңыз. Никита, меняемся местами. Ты у нас құда. Да, сізді төрге шығарамыз. Ал енді давайте. Так, Никита, дайынсың ба? Да. Ты готов? Готов. Жақсы. Қалаубай аға, дайынбыз ба? Дайын. Вы готовы? Всегда. Are you ready? I'm sorry. Қазір. Екі, үш, кет, давай! Так, еще, еще! Вау! Мәссаған! Мына негізі Никита өтірік айтты, спорттан хабарым жоқ деп. Нағыз спорттың мінекей шебері. Молодец, Никита, браво, айғырлар. Встречайте! Тяжеловесы! Вау! UFC-да, бокста face to face деген болады. Көзбе көз қараймыз, жақындаймыз. Кеттік, бастайық. Сенің мөлдір көздерің, еркелеп бір күлгенің жаныма қуат береді. Сені сүйем, маған ешкім Стоп! ұнамайды. Стоп, мә, бір бірін жиып жатыр мыналар бар ғой. Мықты, екеуі де әдемі көзбен түсті. Так, Карим. Карим, есіміңіз? Мейіржан. Мейіржан, жақсы. Так, Мейіржан, спорттың қай түрі? Қазақша күрес. Қазақша күрес, әдемі. Карим, спорттың қай түрі? Танцы. Танцы. Түріне қарасаң, орталық мешіттің бас имамы сияқты. Ал, жақсы, кеттік. Қазақша күрес против танцы. Так, сәл, чуть-чуть, Карим, назад, чуть назад, чуть назад. Так, у нас ұпай қанша? 2-1. Айғыровцы! Жақсы. Так, ал, дайындаламыз. Кәрім, бір, екі, үш деген кезде тартасың, жақсы ма? Ал, Сәке, бір, екі деген кезде уже тарта бер. Саған жаным ашып тұр. Мұрат ағаның командасына жаным ашып тұр. Бір. Вау, Кәрімнің стойкасын қараңдаршы. Не деген стойка. Жылайын деп тұр, давай. Самат, абайлашы, шалқаның түсіп жүрмеші мына жаққа. Кішкене алдыға еңкей, еңкей, еңкей. О, еңкейіп тұр. Бір, екі, үш, кет, давай! Давай! Еще! Стоп, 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 стоп! Вау! Что было? Не болды? Ау, Скользко. Скользко. Кафель виноват. Кафель виноват. Так, олай болса, бұл жұпта жеңіске жеткен бұқалар! Ву! Әдемі. Так, бізде негізі 2-2 болып тұр, иә? Бірақ маған жеңімпаз керек. Жеңімпаз. Давайте группадан бір барам, бір бір адам шығарайық. Так, кім жеңіске жетеді, соған приз плюс 5000 теңге. 5000 теңгенің спонсоры, 5000 теңгенің спонсоры ол жолдас. Қал қалай? Жақсы ма? Әдемі отырсың ғой. 5000 теңгенің спонсоры. Ой, молодец! Понятиясы бар екен. Ұл жолдас 5000 теңгенің спонсоры. Және де плюс приз аласыздар. Кеттік. На счет три. Бір, екі. Айғырлар против бұқалар. Никита готов, Самат дайын. Бір, екі, үш, кет, давай! Қанекей! Давай, Никита! Еще чуть-чуть остался, Никита! Никита! Давай, Никита! Не сдавайся, Никита! Еще! Еще, Никита! Давай, стоп, стоп, стоп! Вау! Я- На! Никита, ты знаешь, как я за тебя болел? Зря я за тебя болел. Бірақ әдемі тартыс болды, керемет тартыс болды. Екеуіне де шапалақ соғып қояйықшы. Браво! Молодцы!